Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Біз бүгінгі сабағымызда өзіміздің скринкаст видеомызға арналған сапалы дыбыс алудың екі жолын көрсетеміз. Бірінші жолы ол, сіз өзіңіздің компьютеріңізге Camtasia программасын қосқаннан кейін мынандай микрофон қосасыз. Бұл микрофон петличный микрофон деп аталады. Бағасы 8 теңге тұрады. Мына жағын өзіңізге былай бекітесіз, кеуде тұсыңызға қарай. Содан кейін келесі жағын кәдімгі компьютеріңіздің микрофон тұратын жеріне дыбыстық картаға тығасыз. Содан кейін Camtasia'ны қосып, бірден дыбыс жазып кетсеңіз болады. Ол кезде дыбысыңыз сапалы, тұнық болады. Ал екінші жағдай, егер сіздің компьютеріңіз дыбысты тұнық жаза алмаса, немесе дыбыстық карта істемесе, онда телефонға жазуыңызға болады. Себебі, қазіргі таңда көптеген адамдарда бұндай микрофон болмауы мүмкін. Ондай кезде компьютердің өзіне ноутбук болса, тікелей жазсаңыз болады. Бірақ ол кезде компьютердің вентиляторы айналып тұрады, міндетті түрде шум пайда болады. Ол кезде дыбысыңыз сапалы болмай қалады. Енді ондай кезде не істеу керек? Ондай кезде түрлі телефондарды қолданып, солардың диктофонына дыбысты жазып, содан кейін оны поштамен немесе шнурмен компьютеріңізге көшіріп аласыз да, Camtasia'ға жүктеп, содан кейін видеоңызға қосып, екеуін бірдей параллельно қоясыз да, содан кейін сапалы дыбыс ала аласыз. Енді дыбысты, яғни сапалы дыбысты қандай телефонға жазған абзал? Қазіргі таңда кез келген смартфондар соңғы мына сияқты дыбысты тұнық әдемі жазады. Мысалы, дәл қазір мен ешқандай микрофонсыз осы видеоны Samsung A71 деген телефонның көмегімен түсіріп отырмын. Дәл қазір соны. Мен көптеген дыбысты, видеоларымның дыбыстарын осы телефонға жазамын. Алдыңғы сабақтарды қараған болсаңыздар, барлық дыбысты осы Samsung A71-ге жазамын. Себебі, біріншіден менің компьютерімнің дыбыстық картасы істемейді, екіншіден бұл өте тұнық жазатындықтан дыбысты қосымша өңдеп қиналмаймын. Бірден осы телефонға жазамын, содан кейін компьютеріме көшіремін да, бірден Camtasia'ға жүктеп, дыбысты ары қарай пайдаланып келе аламын. Есесіне, сіз сапалы тұнық дыбыс аласыз. Жалпы түсірген видеоның дыбысы сапасыз болса, ол видеоны ешкім қарамайды. Сондықтан, мынандай телефондарды қолданып, дыбыс жасаңыз болады. Мынау міне, Samsung A11 деген телефон. Осы сияқты телефондарды жарайды. Енді дыбыс жазу үшін не істеу керек? Дыбыс жазған кезде, міне, звукозапись деген диктофон бар. Соны қосамыз, міне мынандай. Содан кейін қойып қоясыз да, дыбысты жазасыз. Мысалы, мен қазір тексерейін, міне. Бастым. Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабағымызда біз өзіміздің видео сабақтарымызға арналған сапалы дыбыс алу жолдарын көрсететін боламыз. Дыбыс алудың екі жолы бар. Стоп. Сохранить етеміз. Міне. Енді осылай жазып алып, осыны компьютерімізге көшіріп аламыз. Егер шнур жоқ болса, поштаңызға осыдан жіберіп, содан кейін Camtasia'ға лақтырасыз. Міне, дыбыс тексеріп көрейік. Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабағымызда біз өзіміздің видео сабақтарымызға арналған сапалы дыбыс алу жолдарын көрсететін боламыз. Camtasia'ға саламызда дыбыстың деңгейін сәл көтереміз. Сол кезде дыбыс өте сапалы болады. Тіпті микрофонның қажеті жоқ. Алдыңызға қойып қоясыз да, мына жақты. Жаңағы скринкасын жазып атасыз, мынау дыбысты жазып жатады. Егер микрофоныңыз болса, онда тіптен жақсы. Бұлай саласыз да, бірден жазып кете бересіз. Микрофон бір жатып, микрофонды бұлай кеудеңізге қоясыз да, стартты басасыз, содан кейін
бірден жазып кете бересіз. Мысалы, қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз телефон арқылы және петличный микрофон арқылы сапалы дыбыс алу жолдарын көрсетеміз. Сонымен бастайық. Сапалы дыбыс алу үшін ең әуелі сізге 8000 теңгелік петличный Voya M1 деген микрофон керек. Деген сияқты жазасыз да стопты басасыз. Сохранить. Енді тыңдап көрейік. Басасыз, содан кейін бірден жазып кете бересіз. Мысалы, қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз телефон арқылы және петличный микрофон арқылы сапалы дыбыс алу жолдарын көрсетеміз. Міне, осылай дыбысты аламыз да Camtasiaға бірден жүктейміз. Енді жалпы мен қалай жазам, соны көрсетейін. Қазір мен телефонды алып тастайын былай қарай. Сіздерге көрінбеуі мүмкін, бірақ та міне былай жасаймыз. Camtasiаны қосамыз, запись дегенді басамыз. Запись дегенді басамыз. Міне. Содан кейін мынаны былай стартқа дайындап қоямыз. Мынандай бір жер қойып қоямыз. Бізге жақын жер болса болды, бөгет жасамайтындай. Содан кейін рек дегенді басамыз да, рек дегенді басамыз. 3, 2, 1. Міне, екеуін бір уақытта жібереміз. Мынау қазір экранда жазылып жатыр, міне. Міне, 60 секунд кетті, 70 секунд, 8 секунд. Мына жерде де бірдей уақыт кетіп жатыр. 11, 12, 13. Осылай қоясыз да, содан кейін қайырлы күн достар, біз бүгін сабағымыз бастаймыз. Анау деп сабағыңыз жазасыз. Содан кейін мынаны стопты басасыз. Бірінші дыбысты стоп басасыз. Екінші мынаны стоп басасыз. Осыдан кейін видеомыз автоматты түрде міне Camtasia'да ашылады. Содан кейін мына дыбысты сақтайсыз да өзіңізге міне отправить деп почтамен лақтырасыз. Почтамен лақтырғаннан кейін компьютеріңізден яғни көшіріп аласыз. Міне мына жерге түседі, көшіріп аласыз. Қазір көрсетейін. Содан кейін заголовкқа түседі, импорт файла дейсіз да. Міне дыбысты міне курсор эффектісі мысалы түсіріп аласыз. Дыбысыңыз былай түседі. Сосын добавить дейсіз. Міне содан кейін мысалы бағана басында ашық жерді қиып монтаждап өңдейсіз. Сол кезде сіздің дыбысыңыз тұп-тұнық болып шығады. Жалпы қазіргі таңда біз арзан құрылғының көмегімен, қымбат микрофонсыз телефонның көмегімен ақ осындай сапалы дыбыс ала аламыз. Сапалы дыбыс алу жолы осындай. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.